Енді конденсаторлардың параллель қосуын қарастырайық. С1 және С2 конденсатор параллель қосылып, U жалпы кернеуге қосылады. Q1 бірінші конденсатордың заряды, Q2 екінші конденсатордың заряды. U1 бірінші конденсатордың астарлары арасындағы кернеу, U2 екінші конденсатордың астарларының арасындағы кернеу. Мақсатымыз осы электр сыйымдылық, заряд және кернеулердің арасындағы қатынасты табу. Енді мына жерге қарайық. Параллель болғандықтан, жалпы кернеу бірдей С1-ға да түседі және бірдей С2-ге түседі. Осы жерден біз жалпы кернеу тең болады U1-ге, ол тең болады U2-ге екенін көреміз. Жалпы заряд туралы айтатын болсақ, заряд келеді, екі конденсаторға бөлініп кетеді. Арықтағы су сияқты. Су келіп, екі арықтан бөлініп кетеді. Сондықтан мына жерде жалпы заряд тең болады Q1 қосылған Q2 болады. Енді негізгі мақсатымыз жүйенің жалпы электр сыйымдылығын анықтау. Енді келесі қатынасты еске түсірейік. С тең Q бөлінген U. Осы жерден Q жалпыны анықтап көрейік. Q жалпы бізде неге тең болады? Формула бойынша бізге С жалпы көбейтілген жалпы кернеу. С жалпы көбейтілген жалпы кернеу деуге болады. Осы жерден Q1-ді анықтайық. Q1 бізде С1 көбейтілген U1 болады. Және Q2 С2 көбейтілген U2 болады. Енді осы қатынастарды екінші теңдеуге қойайық. Мынаны жазатын болсақ, бізде мынау болады. С жалпы көбейтілген U жалпы тең Q1 орнына С1 көбейтілген U1 қосу Q2 орнына С2 көбейтілген U2. Енді ең бірінші теңдеуге назар аударайық. Бірінші не дедік біз? Жалпы кернеу неге тең? U1 және U2-ге тең екен. Сондықтан мына жерде U1 мен U2 бір-біріне тең. Оны жақын шығарсақ, жалпы кернеумен қысқартып жіберуге болады. Онда осы теңдеуден біз келесі теңдеу шығарамыз. С жалпы неге тең? С1 қосу С2 болады. Қарапайым түрде бәрін алгебралық түрде қоса саламыз. Егер одан да көп конденсатор болса, оны ары қарай жалғастыра береміз. Енді осы жерде негізгі қатынастарымыз кернеулер қатынасы, зарядтардың қатынасы және ең соңғысы электр сыйымдылықтардың қатынасы болады.